ОБТ сәттілігінің кепілдігі сұрақ кітапшалары мен жауап парағын тез әрі дұрыс пайдалану іскерлігіне байланысты. Емтиханды сәтті тапсыру үшін мектеп бітірушілеріне бірнеше қарапайым ережені білуі қажет. Жауап парағы көк немесе қара түсті пастамен толтырылады. Жауап парағын былғауға, бүктеуге, жыртуға, корректор сұйығымен өзгертуге және тестілеу аяқталғанға дейін аудиториядан шығаруға болмайды. Жауап парағының қызметтік секторлары толтырылғаннан кейін сұрақ кітапшасы таратылады. Әрбір бітіруші өзіне берілген кітапшаны тексеруі қажет. Әр түсушіге тек бір дана жауап парағы беріледі. Ол ауыстырылмайды. Жауап парағын толтыру барысында жіберілген қателіктерге тек түсуші өзі жауапты екенін есте сақтаңыздар. Бірінші, бесінші секторларда түсуші туралы ақпарат толтырылады. Мұнда түсуші туралы жеке мәлімет, жеке коды, түсуші отырған орнының нөмірі және оның сұрақ кітапшасы нұсқасының нөмірі. Сонымен қатар, емтихан тапсыратын лек пен аудитория нөмірі боялады. Алтыншы сектор. Шығармашылық емтихан тапсыратын түсушілерге арналған. Назар салыңыздар. Алтыншы сектормен бірге жетінші және тоғызыншы секторлар боялады. Егер бес сектор толығымен боялса, онда алтыншы секторды бояу шығармашылық мамандықты таңдасаңыз да қате болып есептеледі. Жетінші, сегізінші, тоғызыншы секторлар міндетті пәндер бойынша тапсырмалар. Әр сұрақта тек бір ғана дұрыс жауабы бар. Оныншы, он бірінші секторлар бейіндік пәндер бойынша тапсырмалар. Екі секторда да бір-бірден пән таңдалады. Бейіндік пәндердің бірден жиырмасыншы тапсырмаларында бес нұсқасының тек бір дұрыс жауабы болады. 21-ден 30-шыға дейінгі тапсырмаларда бірден 3-ке дейін дұрыс жауабы болуы мүмкін. 12-ші секторда жауап парағының нөмірі көрсетіледі және боялмайды. Ал 13-ші секторға бітіруші қол қояды. ОБТ сәтті тапсырылды.